Ал премьер-министр Шеврон компаниясының Еуразия тынық мұхиты өңіріндегі барлау және өндіру жөніндегі президенті Найджел Хирнмен кездесті. Олар мұнай өндіру саласындағы өзара іс-қимыл әлеуетін талқылады. Шеврон елдегі үш ірі жобада активтері бар шетел инвесторы. Оның 50% теңізде, 18% қарашығанақ, 15% Каспи құбыр консорциумында. Былтыр теңіз Шевройл шикі мұнай өндірісін 26,5 миллион тоннаға жеткізді. Бізге тікелей қаржылық төлемдер 6,5 миллиард долларды құрады. Тараптар теңіз Шевройлды кеңейту жобасын талқылады. Мақсат іске асса 2 жылдан кейін игеру көлемі 12 миллион тоннаға артады.